Нанотехнология кіріспе пәні бойынша 12-ші дәріс. Дәрістің тақырыбы наноэлектроника. Дәріс жоспарын қарастыратын сұрақтар. Бірінші, нанообъектілер негізіндегі электрондық аспаптар. Екінші, бір электрондық транзистор. Үшінші сұрақ, резонансты туннельдік диод. Наноэлектроника дегеніміз, бұл өлшемдері 100 нанометрден төмен, элементтері бар, интегралды электрондық схемалар мен олардың негізінде қондырғыларды алуының физикалық және технологиялық негізден жетірілуімен айналысатын электрониканың саласы. Аса төмен өлшемді және электрондық қондырғыларды жетілдіру, оларды алу әдістерін қалыптастыру және интегралды схемаларға біріктіру наноэлектрониканың негізгі міндеті болып табылады. Қазіргі таңда электроника дамуының негізгі тенденциясы миниатюрлеу болып табылады. Яғни, аспаптар мен қондырғылардың массасы мен өлшемдерін төмендету. 1965 жылы Intel компаниясының басшыларының бірі Гордон Мур заңдылықты ашты. Мур заңы бойынша 1,5-2 жылда интегралды схемаларда электронды компоненттерінің орналастыру тығыздығы 2 есе ұлғаяды. Сонда бұл есептеуіш құрылғылардың қуаты мен олардың өнімділігінің өсуіне әкеледі. Келесі суретте шығарылатын процессорларына қатысы Мур заңының орындалу көрсетілген. Интегралды схемаларда элементтердің орналастыру тығыздығын артыруы олардың физикалық өлшемдерін азайту есебіне жүзеге асырылады. Бірақ бұл әдістің шегі бар. Кеңістікте орналасуы бір атомен анықталатын бір электрон көмегімен бір бит ақпаратты сақтауға және жіберуге болатын теориялық мүмкіндігі бар. Сонымен интегралды схемалар элементтерінің өлшемдері бірнеше атомдық қабаттарды құрайтын болады. Бірнеше нанометр өлшемді элементтері үшін кванттық механика заңдары орындалады. 2007 жылы атом шектеулері мен жарық жылдамдығының әсерінен Мур ашқан заңы орындалмайтын туралы мәлімдеме жасады. Нанообъектілер негізінде электрондық аспаптар. Электрондық аспаптар миниатюрлеуінің жаңа саты өтуін электроникада нанообъектілердің нанобөлшектер, кванттық нүктелер, кванттық шұңқырлар, көміртекті нанотүтікшелер қолдануынан көруге болады. Мұнда аспаптар интегралды микросхемалардан интегралды наносхемаларға ауысады. Бір электронды транзистор. 1986 жылы кеңес ғалымдары Лихарев пен Аверин кулондық бұғаттау эффектісі негізінде жасалынған бір электронды транзисторды ұсынды. Бұл эффектте екі туннельдік ұштар арасында қосылған кванттық нүктеден электрондардың өтуіне бұғаттау жасалынады. Мұндай бұғаттау кванттық нүктеде электроннан ұштарларындағы электрондардың тебілетіндігінен және нүктеде орналасқан электрон қосымша кулондық потенциалдық тосқауылды қалыптастырылатынан пайда болады. Кулонды бұғаттау нүктеден электронның ұшып шығуына және нүктеге жаңа электрондардың түсуіне кедергі жасайды. Кулонды бұғаттаудан өту үшін потенциалдық тосқауылдың биіктігін азайту немесе электрондардың энергиясын жоғарылату керек. Бір электронды транзистор өрістік жартылай өткізгіштік транзистор сияқты үш электродтардан тұрады. Бастау, ағу және бекітпе. Электрод арасындағы аймақта қосымша металдық немесе жартылай өткізгіштік нано арал орналасады. Электродтардан диэлектрлік қабатшалармен оқшалаған нанобөлшек немесе нанометрлік кластер мұндай нано арал болып табылады. Қабатшалардың белгілі жағдайларда
электрон өтіп кетуі мүмкін. Транзистордың бастау мен ағу арасында кернеу келтірілгенде тоғыт бейді. Себебі бұл жағдайда электрондар нанобөлшекте бұғатталады. Токтың пайда болу үшін басқару электродта бекітпеде потенциалды артыру керек. Бекітпедегі потенциал белгілі шектік шамадан асқанда бұғаттау жойылады. Электрон тосқауалдан өту қабілетіне ие болады және бастау ағу тізбегінде ток өтеді. Тізбекте ток бір-бірін электрондардың қозғалысына сәйкестенетін үлес-үлеспен өтеді. Сонымен бекітпедегі потенциалды өзгерте отырып, тосқауалдан электрондарды бір-бірден өткізуге болады. Нанобөлшектегі электрондардың саны 10-нан аспау керек. Мұндай шарт 10 нанометр өлшемді кванттық құрылымдарға орналады. Бір электрондық транзисторлардың негізіндегі сандық интегралдық схемаларда ақпараттың бір биті 0 немесе 1 қос мүмкін күйі нанобөлшектегі бір электронның болуы немесе болмауы ретінде көрсетіледі. Сонда 10-12 дәрежедегі бит қазіргі аса үлкен интеграл схемалардан 1000 есе артық. Сыйымдылығы бар жады схемасы 6,145 сантиметр квадрат ауданы бар кристалда орналасады. Туннелді байланысқан наноаралдардың санын арттырып, әртүрлі бір электрондық аспаптарды жасауға болады. Бір электрон қақпаның басты қасиеті би немесе мульти тұрақты деп аталатын ішкі зарядтық жады. Бір электронды қақпанда бекітпеге келтірілетін кернеу диапазонында наноаралдардың біреуі әдетте бекітпеге жақын орналасатын. Бір, екі немесе одан көп тұрақты зарядтық күйде бола алады. Яғни наноаралда бір, екі немесе одан да көп электрондар болуы мүмкін. Қазіргі таңда осының негізінде әртүрлі логикалық элементтер жасалуда. Болашақта олар нанокомпьютерлердің элементтік базасы болуы мүмкін. Резонансты туннелдік диод. Наноконструкторларда электрондардың энергиясы бос энергиялық деңгейімен сәйкес келсе, оларды екі потенциалды бөгеттерден өткеннің нәтижесінде одан өтіп бара жатқан токтың күрт өсуін байқауға болады. Бұл құбылыс резонансты туннелдеу деп аталады. Алғашқы бұл құбылысты 1958 жылы Жапон ғалымы Лео Исакидің жұмыстарында қарастырылды. Алайда резонансты туннелдеу диод және реостаттар 20-шы ғасырдың 90-шы жылдарына пайда болды. Резонансты туннелдеу диод аса күрделі периодты құрылымға ие. Бұл құрылым төмендегі суретте көрсетілген. Осы құрылым қабат-қабаттың орналасатын көріп отқандай. Және мұны вольт ампер сипаттамасы. Резонансты туннелдік диодтың жұмыс істеу принципін қарастырайық. Одан өтіп бара жатқан ток оған түсірілген кернеудің өлшеміне байланысты. Егер әсер етіп тұрған кернеу аз болса, потенциалды бөгетпен өткен электрондардың энергиясы дискретті деңгейдегі энергиядан аз болады да, сәйкесінше бөгет тұнықтылығы мен өтіп бара жатқан токта аз болады. Сонымен келесі слайдта ұсынылатын әдебиеттер тізімі. Студенттерге қойылатын сұрақтар. Бірінші сұрақ. Наноэлектрониканың негізгі міндеті қандай? Екінші сұрақ. Мур заңын тұжырымдаңыз. Үшінші сұрақ. Бір электронды транзистордың құрылымы қандай? Төртінші сұрақ. Бір электронды транзистордағы нанобөлшекте электрондардың саны қанша болу керек? Бесінші сұрақ. Резонансты туннелдік диодтың жұмыс істеу принципі қандай? Тыңдағандарыңызға рахмет.